Аймақта эпидемиологиялық ахуал тұрақталды. Сәйкесінше дәріздегендер қатары сиреді. Дәріханадағы қызу жұмыс саябырсыған. Карантин талабына сай екі адамға бірден қызмет көрсетілсе, өзгесі сыртта күтеді. Тілшіміз Райгүл Еншібай тұрғындарды тыңдап, бірнеше дәріхана қызметін көріп келді. Көрейік. Қазір дәріханаларда мүлде кезек жоқ, сұранысы жоғары антибиотиктер бағасы қолжетімді, кейбірі қайта арзандады. Мәселен, бетперде 70 теңге, 100 миллиграммдық антисептиктер 250 теңгеден сатылуда. Бұрынғыдай қазір очередтер ондай жоқ. Қазір дәрілер күнде-күнде түсіватыр, наличие бәрі бар бізде. Парацетамол, аспирин, антибиотиктер бәрі келіватыр бізге. Строго меморандум жұмыс істейміз біз дейтін. Бағалар бізде енді нормальные. Парацетамол мысалы 75 теңгеден, 70 теңгеден, аспирин 35 теңгеден. Антибиотиктер бәрі цифтриаксон бәрілер тоже келіватыр. Тоже төмен бағамен келіватыр. 130 теңгеден болады. Ыстық түсіруге арналған дәрілер бір адамға екі данадан ғана беріледі. Антибиотиктерді дәрігердің тағайындауы бар адамдар алып жүр. Дәрі-дәрмек қор демалыс күндері бір мезгіл, жұмыс күндері тәулігіне екі рет толықтырылып отырады. Дәріханаларда бұрынғыдай кезек жоқ, іздеген дәрілерің табылады. Бірақ мен іздеген дәрім мына аптекада жоқ, мынаны қарайын деп келе жатырмын. Алдыңғыдан қарағанда дәріханада кезектер азайды. Қазір енді толық дәрілер бар деп естіп жатырмыз. Енді кірейін деп тұрмын аптекке. Бағалары арзандаған дейді. Мен өзім алғаным жоқ, таныстарым алды, арзандаған деп жатыр. Мысалға сипазолиндер 190-нан алдық деді. Аспирин басында 200-ден алдым, парацетамол мен аспиринді. Қазіргі дейді 100 теңге, 120 теңге деп жатыр. Қазір азайды. Адам аз. Очередпен. Очеред азайды уже қазір деген. Бұрынғыдан басылды. Қазіргі кезек нормально, кешегі 1-2 айдан бұрын қарағанда. Қағашамалы бассейн сияқты басылды. Нормально бәрі. Ұзын сонар кезек болмаса да сақтық шаралары әлі де қатаң бақылауда. Ара қашықтықты сақтап, ішке үш адамнан артық кіргізілмейді. Сөрелерде елімізден бөлек Ресей және Үндістаннан жеткізілген емдік препараттар самсап тұр. Мамандар дәрінің қоры алдағы 2 айға жетеді деп отыр. Райгүл Еншібай, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.